Al Атыраудағы PGS Group Construction мердігер компаниясы қала ортасындағы 3 бірдей тұрғын үйдің модернизациясын аяқсыз қалдырған. Баспана иелерінің сөзінше, қыруар қаржы жұмсалған нысанға жауаптылар ескі материалдарды қолданып, цемент арасына қоқыс қалдықтарын қосқан. Тұрғын үйдің мұндай терможаңғыртуына пәтер иелері ақша төлегілер келмейді. Ал мердігерлеріне дейді, тараптармен тілдескен әріптесім Қымбат Дайыр қызы тарқатады. Все плохо, все плохо, очень плохо. Сыры кетіп, сыйқы өзгерген үш нысанның модернизациясын мердігер компания өткен жылдың тамыз айында бастаған. 4 ай уақыт ішінде нысанды тапсыруға міндетті болса да орта жолда қалдырыпты. Кесірінен жер төлесі кәріз суына лық толы. Жылғандардың сөзінше компания өкілдері құрылысқа ескі құсқы материалдар қолданыпты. Бізде уже сөзіміз жоқ. Подрядчиктер халтур жасаватыр. Дұрыстап жасасын, біз 10 жыл төлейміз. 10 жыл төлейміз. Квадратный метр 169 теңгеден төлейміз. Каждый квартирден миллион-миллионнан. Подвал деген ешқандай шеге көрген жоқ айналай. Шалқыған су, маса, істеген масқара. Мына тұрланға мен бірнеше рет айтқанда мені келеке қылды. Жері дыбанда у вас все будет нормально. Какой нормально? Уже неше ай болды. Бір жылға жақын. Қазірдің өзінде сапасы көңіл көншітпейтін үйге тұрғындар 10 жыл бойы ақша төлейді, 1 миллион теңгені өтеуді бастап кеткендер де бар. Алайда баспананың мұндай күйіне ақы төлеуге түбегейлі қарсы. Кеске қара жаңашаға барамыз. Ойзат, қайда барсаң онда бар, КМБ-ға бар, прокурорға бар. Ештеңе салмайсың бізге дейді. Болды. Ешбірдің прокурорға бар, прокурор айтады. Біз жұмысымыз анда бар дейді. КМБ-ға қайда барсың, баратын жер жоқ өзі. Ал PGS Group Construction компаниясының өкілдері өткен жылғы жұмысты қыс мезгілі басталғандықтан тоқтаттық деп ақталып отыр. Бір айдың ішінде бәрін тас түйін өтеміз деп уәдені үйіп төкті. Компанияның мен представителі ретінде өзім кепілдік берем осы жұмыстардың бір ай көлемінде сол тұрғындардың айтылып отқан кемшіліктердің барлығын түзеп беруге. Дәл осы компания қала бойынша тағы бірнеше тұрғын үйге жаңғырту жүргізуде. Жылғандардың сөзіне сенсек, ондағы жағдайда мәз емес. Әрқайсында 100 пәтері бар 5 қабатты 3 тұрғын үйдің иелері уәде орындалмаса сотқа шағымданбақ. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Вахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.